Алматыда барлық 323 мектепте бүгін алғашқы қоңырау соғылды. Салтанатты шара тек білім ошағын алғаш аттаған бірінші сыныптар арасында ғана өтті. Кейбір мектептерде 9 және 11 сынып оқушыларына да ұйымдастырылған. Алып шаһарда биыл 10 жаңа мектеп қолданысқа беріліп, 301 мыңнан астам оқушы мектеп партасына жайғасады. Оның 30 мыңнан астамы бірінші сыныпқа қабылданып отыр. Алматыдағы білім ошақтарында да бүгін мереке ерекше форматта тойланып жатыр. Мектеп табалдырығын алғаш аттар күнді асыға күткен бүлдіршіндердің қуанышында шек жоқ. Қолдарына гүл алып ұстаздарымен қауышуда. Ал оларды құттықтауға қаумалаған ата-анадан бөлек қала әкімінің орынбасарлары арнайы келіпті. Біз бүгін міне қайта жаңартылған 15-ші мектеп гимназиясында бас қосып отырмыз. Ескі мектеп бүгінде күрделі жөндеуден өтті. Осы уақыт аралығында сабырлық танытқан барша ата-анаға алғысымыз шексіз. Естуімше, өткен жылы оқушыларымыз Алмалы ауданындағы бірнеше мектепте уақытша білім алған. Бүгінгі білім күні баршамызға құтты болсын. Ең алдымен ұстаздардың жұмысына табыс тілеймін. Алғашқы қоңырауды думандатып өткізгендердің арасында номері 172-ші мектеп гимназиясы да бар. Мұнда да салтанатты шара тек бірінші сыныптарға ұйымдастырылған. Білімге қанат қаққан бүлдіршіндер тақпақ айтып ән биден шашу шашты. Биыл бірінші сыныпқа келген 400 оқушымен қоса бұл мектептің табалдырығын жаңа директор да аттады. 22 жылдан бері қаладағы білім ошақтарын басқарып келсе де, білікті маман да балалармен бірге толқып тұрғандай. 72-ші мектеп гимназияда барлығы 3100 оқушы бар. Жаңа мектеп табалдырығын аттайтын оқушыларымыз 400 оқушы. Мектеп ғимараты мектепті қабылдауға дайын. Мектеп асханасы жұмыс істеп тұр, кабинеттер дайын, кадрмен толық қамтылған. Биылғы оқу жылында көбірек жас мамандарды жұмысқа қамтуға тырыстық. Мектепте бөлек бастауыш сыныптарға арналған ғимарат салынған. Алматыдағы номері 172-ші мектеп гимназия табалдырығын биыл 400-ден аса оқушы алғаш аттады. Енді мектепке құлшына келген бүлдіршіндер мұнда 2 ауысыммен оқиды. Барлығына жаңа әліппелер табысталыпты. Сондай-ақ биылдан бастап бастауыш сыныптарына тамақ тегін беріледі. Осылайша азғамтылған отбасылардан бөлек әлеуметтік мәртебесіне қарамастан шаһардағы 133 мыңға жуық оқушыны тегін тамақтандыру көзделіп отыр. Бұл әрине кез келген ата-анаға әжептеуір демеу, ал бүгін баласының алғашқы қадамын көргендері тіптен қобалжып жүр. Бүгін өзімнің тұңғыш егіздерім осы 172-ші мектеп гимназиясын табалдырығын аттады. Екеуі де осыған дейін вокал сабағына барды, өздері ұнататын үйірмелерге қатысып жүрді. Әрине балаларымыз ең алғаш мектеп табалдырығын аттап жатқасын кішкене толқимыз. Бұл мектепті таңдаған себебіміз, біріншіден, бұл мектептің тарихы өте ұзақ. Талай түлектерді, талай мықты-мықты азаматтарды тәрбиелеп, тарадай күп, таудай ғып шығарды. Алғашқы қоңырау соғылғаны сол еді. Бірінші сынып оқушылары өз сыныптарына аттанды. Алғашқы күннен сабақты бастап кеткен олар мектепке келіп партаға отырғандарын әмәз. Маған мектеп қатты ұнап жатыр. Сыныптастарыммен таныстым. Енді сабақты жақсы оқисың ба? Yeah, сабақты жақсы оқитын боламын. Сондай-ақ жаңа оқу жылында Алматыда алғаш рет бастауыш сынып және оқу ордасынан алыс тұратын оқушыларға арналған тегін автобустар іске қосылмақ. Олар бүлдіршіндерді тұрғылықты жерінен мектепке және білім ошағынан үйіне таситын болады. Мектеп автобусы жобасы 30 мемлекеттік мектепті қамтып отыр. Бүгінде алып шаһарда 215 мемлекеттік және 108 жекеменшік білім беретін ұйым бар. Салтанат Шырымхан, Дидар Елеу, КТК, Алматыдан.